Биылғы жылдың 1-ші 90-ында өңдеу өнеркәсібіне 2,5 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылды. Егер осы қарқынмен жалғаса берсе, жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 10 миллиард долларға жетеді. Бүгін брифингте Казнекс Инвест акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Бөріспей Жанғоразов осындай жоспармен бөлісті. Оның айтуынша, өңдеуші секторда химия өнеркәсібінің үлесі соңғы 6 жылда 2 есе артып 4,2%-ға жетті. Осы кезең аралығында химия саласына 191 миллион доллар тікелей инвестиция тартылған. Былтыр 200 миллиардтан астам теңгенің өнімі өндірілді. Бастысы, бұл салада құрылған бір жұмыс орны өзге секторларда 6 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Основным фокусом правительства. Үкімет индустриалды инновациялық даму бағдарламасын іске асыру кезінде экспортқа мақсатталған өндірісті құруға басымдық беруде. Осылайша біз біртіндеп сырттан жеткізілетін өнімдерді ығыстыруды жоспарлап отырмыз. Дегенмен, импорттан мүлде бас тарту мүмкін емес. Себебі кейбір тауар түрлерін өзімізде өндіру экономикалық тұрғыда тиімсіз. У нас уже есть. Біздің компания Қазақстанда 24 жылдан бері қарқынды жұмыс істеп келеді. Алматы мен Астанада бетонға қосатын қоспалар өндіретін екі кәсіпорын ашқанбыз. Енді заманауи талаптарға сай құрылыс материалдарын шығару жоспарда бар. Алғашқы материалдар Экспо 2017 көрмесінің жобаларына қолданылады деп күтілуде.